Қазір сотқа дейінгі тергеу және сот талқылауы кезеңінде бірқатар мемлекеттік қызметшіге қатысты қылмыстық іс бар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі әкімдер арасында кімнің отставкаға кеткенін жариялады. Бағыншылардың сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық үшін 3 саяси мемлекеттік қызметші отставкаға кету туралы өтініш берді делінген хабарламада. Жамбыл облысы Шу ауданының әкімі ауылдық округ әкіміне қатысты үкім шыққаннан кейін отставкаға беріп, өз еркімен қызметінен бас тартты. Ол прокуратура наразылығын қарау бойынша сот шешімін күтпеген. Ал ауылдық округ әкімі Әлімқұлов қылмыстық кодекстің 361 бабы 1 бөлігі яғни лауазымдық өкілеттіліктерді теріс пайдалану бойынша өмір бойына белгілі бір лауазымдарды атқару құқығынан айырылды. Оған 505 мың теңге көлеміндегі айыппұл салынды. Батыс Қазақстан облысы Шыңғырлау ауданының әкімі отставкаға кетті. Оған бағынышты аудандық білім бөлімінің басшысы 2019 жылдың 10 желтоқсанына дейін сыбайлас жемқорлық қылмысын жасады. Білім бөлімінің басшысы болған Сапаров қылмыстық процесті кодексінің 2-1 бабы бойынша айыпталып, мемлекеттік қызметті атқару құқығынан өмір бойын айырылды, сондай-ақ 3,5 жылға бас бостандығынан айырылды, деп хабарлады сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі. Қарағанды облысы Сәтбаев қаласының әкімі қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі басшысының сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылығы үшін отставкаға берді. Ал Күнделеваға қылмыстық кодексінің 190 бабы 3 бөлігі яғни алаяқтық бойынша белгілі бір лауазымдарда қызмет атқаруға өмір бойына тыйым салынды, сондай-ақ ол 12 миллион теңге көлемінде айыппұл төлейді. Алайда Сәтбаев қаласы әкімінің отставкасы қабылданған жоқ, ол сөгіс түрінде тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Жақында Қостанай облысы Рудный қаласы аппаратының басшысы Қашар кентінің әкіміне қатысты сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтың тергелуіне байланысты өз еркімен жұмыстан босату туралы өтініш жазды делінген ақпаратта. Агенттіктің мәліметінше, қазіргі сотқа дейінгі тергеу және сот талқылауы кезеңінде бірқатар мемлекеттік қызметшіге қатысты қылмыстық істер бар. Олар қылмыстық жауапкершілікке тартылған жағдайда саяси мемлекеттік лауазымды атқаратын 16 басшы отставкаға беруі тиіс. Оның үшеуі республикалық деңгейдегі басшы болса, 3 облыстық, 3 қалалық, 7 аудандық деңгейдегі басшы бар. Бұдан басқа 45 әкімшілік мемлекеттік қызметші бағынышты адамдар сотталған жағдайда тәртіптік жауапкершілікке тартылады, деп толықтырды сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.